Қайырлы күн, қымбат көрермендер, біз Өскемен қаласындағы жекпе-жек спорт кешеніне қайта ораламыз. Бүгінгі жарыстың 4-ші күніндегі 2-ші ойын. Ертіс, Қазхром және Жетісу командалар өзара күш сынаспақ. Екі команда да қазіргі таңда үздік үштіктің қатарында. Ертіс Қазхром командасының әлі де мүмкіндігі бар. Ол үшін бүгін Алтай командасы жеңілу керек, егер Ертіс командасы бірінші орынға шығатын болса. Бірақ Алтай командасы да сәл кейінірек осы ойыннан кейін Алматы командасымен сынға түсетін болады. Ол ойында, егер Алтай командасы жеңіске жететін болса, онда биыл маусымдағы чемпиондыққа бір табан жақындайды деген сөз. Жетісу Ертіс Қазхром арасында кездесу өте тартысқа толы өтетініне біз сенімдіміз, себебі бұл екі командада қазір Жетісу командасында мүмкіндігі бар екінші орынға иеленуге. Сондықтан да екі команданың арасындағы тартысты кездесуді біз сіздермен қазір тамашалайтын боламыз. Бұл екі команда осыған дейінгі тур аясында кездесу өткізген болатын. Барлық турларда, жалпы 5 турда Ертіс Қазхром командасы жеңіске жеткен екен. Рустам Масимов, назарларыңызда, Жетісу командасының бас бапкері. Бірінші турда Ертіс Қазхром командасы 3-2 есебімен жеңгенді, екінші турда 3-0, үшінші турда 3-1, төртінші турда 3-1 және бесінші турда 3-2 есебімен павлодарлық команда жеңіске жеткен екен. Әрине, бұл ретте қазір Ертіс Қазхромның бұл кездесуді өз пайдаларына шешуге барын салатыны түсінікті, ал Жетісу да қарап қалмайды. Себебі егер бүгін Жетісу жеңіске жететін болса, онда Ертіс Қазхромның биылғы маусымдағы чемпиондықтан бір жола үмітін үзуге тура келеді. Ал Жетісулық команданың биылғы маусымда осы үшінші орынмен шектеліп қалатыны белгілі. Себебі екінші орындағы Ертіс Қазхромнан 11 ұпайға қалып келе жатыр. Сондықтан да ертең жарыстың соңғы күні екі ойын бар. Екі ойынды жеңген күннің өзінде де Жетісудың екінші орнынан көрінуге мүмкіндігі жоқ. Қадірменді көрермендер, қазір назарларыңызда қос команданың алғашқы алтылығы және толықтай құрамы. Қазір ойыншылар сәл дайындықтарын пысықтағаннан кейін біз кездесуді бастайтын боламыз. Бүгінгі ойынды сіздермен бірге тамашалайтын менің әріптесім Андрей Лицов және мен Ерік Ерсін. Здравствуйте. На телеканале «Казспорт» трансляция чемпионата Республики Казахстан по волейболу среди женских команд Национальной лиги завершает разминку на площадке Дворца единоборств в Усть-Каменогорске. Волейбольные клубы «Джетысу» из Алматинской области и «Иртыш Казхром» из Павлодара. Диана Кемпа, лидер «Либера» «Иртыш Казхрома», но делят они игровое время с Валерией Рыловой. Это молодой игрок «Джетысу» Валерия Медникова, 18 лет всего девушки, но пока ее в этом туре на площадке мы не видели. Во всех 5 матчах, как уже говорил мой коллега Ерсин, Иртыш одержал победы в этом чемпионате над Джетысу, однако борьба во многих встречах была упорной. Что-то мне подсказывает, что и сегодня волейболистки Джетысу намерены побороться. Ну, накануне у них, правда, непростой матч был с Алтаем, выиграв первую партию, затем в 3 подряд уступили. Представление судей. Первый судья этого матча — арбитр международной категории Ирина Кабулбекова, Алматы. И второй — Айдос Ахметов из Павлодара. Ну вот тут не знаю. Павлодарский судья на матче павлодарского клуба. Это не совсем корректно. Наталья Жданкина, Карина Ишимцева, Екатерина Татко, Виолина Николова, Антонина Рубцова,
Екатерина Попова и игрок либера Татьяна Пюрова. Это стартовый состав GTSU. Ну, в общем-то, стабильная расстановка. И именно в этом составе практически все матчи нынешнего тура начинали волейболистки GTSU. Радмила Береснева, капитан команды. Екатерина Булатова, 14 номер, 15 Татьяна Олейникова. Связующий игрок, 17-й Алла Богдашкина, центральная блокирующая, 21-й нападающая Кристина Карпетян, игрок либера. Ну, здесь два игрока либера, как я уже говорил, Валерия Рылова и Диана Кемпа. И главный тренер Иртыш-Касхрома Светлана Котова, рулевой GTSU Рустам Масимов. Қос команданың ойыншылары міне ойын алаңына шықты. Катерина Татко назарларыңызда. Қазір мінбедегі төреші Ирина Қабылбекованың ысқырығынан кейін ойында басталуға жақын. Айдос Ахметов қазір ойыншылардың орнын және тізім бойынша алаңға шыққан волейболшыларды тексереді. Және содан кейін ойында дәл осы міне мінбедегі Ирина Қабылбекованың ысқырығынан кейін басталатын болады. Иә, бұл екі командалар арасында кездесудің маңыздылығы жайлы айтып өттік. Әрине, жеңіс қазір павлодарлық командаға ауадай қажет. Ал жетісу командасы биыл маусымда үшінші орынға тұрақтайтын болады. Себебі кешегі ойын күнінде жетісу командасы 4 кезеңге созылған ойында Алтай командасын 3-1 есебімен жеңіліп қалған болатын. Егер сол бір ойында жеңіске жететін болса, онда әлі де мүмкіндік болатын. Бірінші орынға. Ертіс-Қазхром командасы мен алғашқы ұпайларын еншілеп үлгерді. 1-0. Жоқ, бұл жерде соққы жасаған кезде блокқа ешқандай тимеген екен. Жетісу есепте алды. 1-0. Карина Ишимцева назарларыңызда болған. Ойын үйлестіруші жетісу команда сапындағы. Ұлттық құраманың белді ойыншысы. Қазір жетісу командасы міне кезекті ұпайын еншіледі. Карина Ишимцева бұл жерде белсенділік танытқан. Екатерина Булатованы көрсетті бізге. Допты қабылдау кезінде осы волейболшы қателескен секілді. Наталья Жданкина. Қателіксіз міне допты ойынға қосты. Ал бұл жерде тордан қайтқан допты Татьяна Олейникова қайтар алмады. Өкінші көрай 3-1 талдықорғандық команда міне тағы да кезек топ айын алды. Жетісу командасына я қатты маңызды болмаса да бүгінде барынша жеңіске жетуге тырысатын түсінікті. Себебі осыған дейінгі 5 турда бұл команда 5 мәрте жеңіліп қалған. Ертіс-Қазхром командасынан сол 5 турда кеткен есеніміне бүгін қайтаратын мүмкіндіктері бар. Команда өте бабында тамаша ойын үрдейін көрсетіп жатқан сәтте барынша Светлана Котованың командасынан ұпай алуды көздейтіні анық. Алла Багдашкина тамаша допты қабылдады. Енді соққы жасауға болады. Катерина Попова команданың үздік ойыншыларының бірі. Соққысы да өте жойқын. Қазір бұл Екатерина Попованың да керемет ойынына тағы бір мәрте көз жеткізетін боламыз. Ертіс командасы, Ертіс-Қазхром командасы міне тағы да кезекті мәрте есеп теңестірді. Бұл жерде Екатерина Булатова тамаша соққы жасаған екен. 31 жастағы волейболшы, бойы 185. Өте бір нәтижелі соққы жасап үлгерді. Бірақ қазір артынша топты ойынға қосу кезінде Светлана Котова командасы қателесіп отыр. Жетісу алда. Жанкүйерлердің қарасын көбейгенінде міне бақылап отырмыз, байқап отырмыз. Себебі бұл ойын әрине фавориттердің арасындағы ойын деп айтсақ та қателеспейміз. Бүгінгі ойын күннің орталық ойыны, екі команда да үздік үштіктің қатарында. Сондықтан да қос командада да өте тәжірибесі мол, техникасы да мықты.
Жалпы. Бір-бірін командада жақсы түсінетін, командалық ойын көрсететін ұжымдардың арасындағы кездесу екенін білеміз. Сондықтан да жанкүйерлер үшін де бұл ойын өте қызықты. Тағы да Булатованың кезекті ұмтылысы бұл жолы нәтижелі аяқталды. 6-4 мен 2 доп басымдылығына ие болып отыр. Алғашқы рет бірінші кезең бойынша сол жақ қолмен алдап тұрып соққы жасаған екен. Кристина Карапетян шабуылдаушы, бірақ бұл волейболшыда қателесті. Допты ойынға қосу кезінде 5-6 Катерина Татконы бізге назарымызға ұсынылды. Әрине, көпшіліктің күтілгенде бұл ойын алғашқы сәттен бастап тартысқа толы өтуде. Бір-бірін есеп көрсеткіші бойынша алысқа ұзатпайды. Теңесте есеп 6-6. Жоқ, бұл ретте Жетісу командасына жазылған екен ұпай. Катерина Попова тамаша допты ойынға қосты. Және соққы. Кристина Трубина бұл жолы өте сәтті орындады. Және нәтижелі. Кезекті мәрте керек емес жерден қателесіп отыр. Қазір кезекті алғашқы техникалық үзіліс. Закончился первый технический тайм-аут в первом сете. Вернулись волейболистки на площадку. Катерина Татко на подаче. Прочувствовала Диана Кемпа, что мяч улетает в аут. Не стала его играть. И оказалась права. Скидка от Татьяны Олейниковой застала врасплох соперниц. Карина Ишинцева, капитан ЖТСУ, связующая Татьяна Олейникова подавала у Иртыша. Береснева Олейникова на атаку. Сейчас вот так пришлось перебрасывать мяч через сетку Екатерине Булатовой. Вновь Береснева. Блок ЖТСУ работает. И все-таки очко в пользу павлодарской команды. Вперед вырывается ЖТСУ. 10-9. Сравнивают счет павлодарские волейболистки. Упорнейшая борьба в начале первого сета. Это болгарский легионер ЖТСУ Виолина Николова была на ваших экранах. На подаче
Радмила Береснева. Локаут отыграно. Екатерина Попова. Вновь минимальное преимущество у GTSU. Наталья Жданкина на подаче. Пробивает двойной блок Екатерина Попова, которая еще в прошлом сезоне играла за павлодарскую команду. Не все у нее ладилось в GTSU по ходу нынешнего сезона, но вот в заключительном туре выглядит здорово. Ох, неудачный прием у павлодарок. Без атаки остались. И тут же их наказывают соперницы. Растет преимущество в счете GTSU. И Светлана Котова все правильно поняла. Берет тайм-аут. Так я пошла. Да, да, да. Еще. А, в 5? Да, да, да. На 5. Посмотри, еще двойной. Борис уже явно там тебя Алла поднимала. Явно вот этот вот крутивый сюда. Светлана Котова да қазір қыздарына барынша дұрыс ойнау керектігін айтты. Қажерде қателік екен асықпай топты мүмкіндігінше нәтижелі соққыға айналдыруды сұрап жатыр. Наталья Жданкина өте тамаша допты ойынға қосты және орта тұстан әдемі соққы жасап үлгерді ертіс қазхром командасы Алла Багдашкина. Есепті екі допқа дейін қысқартып отыр. 11-13. Я бұл ретте бізді GTSU командасының ойын үйлестірушісі Карина Ишимцеваны айтып кетсек болады. Және капитан 33 жаста өте тәжірибелі волейболшы командаластарына өте тамаша. Міне қараңыздаршы, 8-ші нөмірде Каринаның алдыға да артқа да әдемі әуелетіп топ көтеріп беріп жатқан сәті. Жалпы ойын осы ойын үйлестірушіге тығыз байланысты. Себебі шабул шебіндегі ойыншыларға, шабулдағы соққы жасайтын ойыншыларға әдемі ыңғайын жасап допты көтеріп беру ол екінің бірінің қолынан келмейтініз. Алла, бұл міндетті, бұл жүктелген істі Карина әдемі ойдағыдай орындауда. Кезекті мәрте GTSU командасы есепті еселеп отыр. Есеп 15-11. Енді 4 топқа қалып қойды Светлана Котованың командасы. Сондықтан да қазір егер бұл ойыннан жеңіліп қалса, онда кейінгі болатын Алтай Алматы кездесуінде есепті көрмей ақ қойса да болатын шығар. Себебі бұл ойыннан жеңіліп қалса, онда Алтай командасы бүгін алматылықтар жеңіп, бүгін ақ чемпион атану әбден мүмкін. Қатарынан екі рет. Сондықтан да Алтай командасының волейболшылары да бүгінгі ойынды тамашалап отырған шығар әдейі. Дәл осы спорт кешенінен болмаса да теледидар арқылы біздің қазспорт телеарнасынан ойынның есебін жалпы қадағалап отырса керек. Бұл жерде Кристина Карапетян сол жақ қолымен сенім түрде соққы жасаған екен. Және өз командасының пайдасына шешіп отыр. Рене Шимцева. Артық шептен ұмтылған Наталья Жданкинаның бұл жолғы ұмтылысы өкінішке орай командасы үшін нәтижелі аяқталмады. 14-15 бір допқа дейін қысқартып отырғадыр Светлана Котованың командасы. Кристина Карапетян қателіксіз Наталья Жданкина тамаша қабылдады. Енді Екатерина Попова соққысыз бұл допты жайғына асыра салды. Енді 15-ші Татьяна Олейникова бұл жолы нәтижелі соққының авторы атанып отыр. Есеп теңесті қадірменді көрермендер 15-15. Міне тартысты ойын деп осыны айтуымызға болады. 3 ұпай артта қалып келе жатқан болатын павлодарлық команда ақыр соңында міне теңестіріп отыр. 15-15 қазір үзіліс.
получать вот между блоком проходит и все. Потом начинаете, сейчас приема нет, начинаете ошибаться. Мне ход откроет, Катя? Конечно. Ну, шесть закройте. Ладно? Давайте, поехали. Рустам Масимов та көпті көрген жалпы волейбол спортында біраз жетістерге жеткен білікті бапкер. Қазір міне әрине командасында қыздарына көңілі тоқ. Тәп-тәуір бастады ойынды. Бірақ сонда да бір оқықтардың орын қалай дегенменде толтырудың жолын қарастырып жатыр. Екатерина Попованың әдемі орындаған соққысы енді жауап болады ма? 7-ші нөмірдегі Кристина Трубина бұл жолы Екатерина Попованың соққысына соққымен жауап қайтарды және нәтижелі. 16-15 екінші техникалық үзіліс. Қос команданың міне волейболшылары ойын алаңына шықты. Ирина Қабылбекованың ысқырғы шалынды. Қазір допты ойынға қосатын Ертіс Қазхром командасы Кристина Карапетян шабуылдаушы міне тамаша допты ойынға қосты. Каринаның добын бұл жолы соққыға айналдырғаны Катерина Татко болатын. Катеринаның кезекті мүмкіндігі бірақ Катеринаға доп жеткен жоқ. Антонина Рубцова қазір бірінші деммен тамаша соққы жасауға ұмтылған, бірақ та доп түсіп кетті. Соққы жасайым дегенше міне қайталап көрсеңіздер болады. Бұл жолы Карина өзі түсінбей қалған екен, кімге допты әуелетіп көтерген. 17-15 Ертіс Қазхром командасы алға шығып отыр. Екі доп басымдылығымен Катерина Татко бұл жолы блокқа шыққан тұста торға қолдар тиіп кеткен екен. Павлодарлық команданың 16-15 бір допқа қысқарды. Кеше жетісу командасы айтып өттік, Алтай волейбол клубынан жеңіліп қалған, сол жеңілістен кейін әрине бүгінгі міне қарқындар өте тамаша. Ашулы бұл команда, жалпы алғашқы жеңілістер кеше тіркелген, алдындағы ойындардың барлығында жеңіске жетіп келе жатып, сол бір Алтайға чемпиондарға, былтырғы чемпиондарға қарсы сүрінгендіктен бүгін міне енді Ертіс Қазхромға қарсы осындай бір тамаша ойындардан көрсетіп жатқан жайы бар. Ну что ж, как мы и предполагали, упорнейшая борьба в первом сете. Неудачный прием был у Иртыша и наказывает Антонина Рубцова свою бывшую команду. В прошлом сезоне также в составе павлодарского клуба выступала центральная блокирующая. Теперь уже Светлана Котова взяла тайм-аут. Подает вас, рада сказать, разберитесь здесь немножко. Пускай Дианки больше. Нет, не мешаем, я к тому, что Дианки больше оставьте. Тебе вот сюда вдвоем. По игре в приеме, в защите. Сказала, что больше пространства либера надо предоставлять. Ну, Иртыш совершил такой камбэк, проигрывая 11-15, вырвался вперед 17-15. Да, вот 6 мячей подряд, но сейчас вновь за дело взялись волейболистки из Алматинской области. И неудачный прием у подопечных Светланы Котовой. 2 мяча преимущества ЧКСУ. 19-17. Попова на подаче. Кристина Трубина пробивала, но в защите справились волейболистки GTSU. И 20-17. Вот это уже заявка на успех в первом сете. Екатерина Поповой подача хлесткая, летит. Татьяна Олейникова прекрасной скидкой сейчас застала врасплох соперниц. 18-20. Вместо Булатовой под четвертым номером Любовь Обеденко вышла, но это именно на подачу. Булатовой болит плечо.
характере и на уколах, по-видимому, играет. Антонина Рубцова отправила мяч в аут, неудачно завершала атаку. Но до минимума сократилось отставание в счете 19-20. Удачный прием теперь уже у волейболиста к ЖТСУ. Остались они без атаки. Мяч в игре. И Радмила Береснева не сумела завершить атаку РТШ. Екатерина Татко на подаче. Сейчас Олейникова явно демонстрировала скидку. А связующая Иртыша Касхрома уже второй раз, по-моему, в этом матче, как нападающая, завершает атаки. 20-21. Ертіс Қазхром командасы міне бір ұпайға дейін қысқартып отыр. Бірінші кезеңде әрине аяқталуға жақын. Қазір нақты басып айта алмаймыз. Кімнің жеңіске жететін? Карина Ишимцева соңына дейін ойнады. Доп әлі ойында. Ойын үлестірушінің кезекті міне әріптесім айтқандай үшінші қатарынан соққысы. Бұл жылы нәтижесіз аяқталған болатын. Бірақ әріптесі Радмила Береснева команда капитаны бұл жолы есепті теңестірді. 21-21. Енді Кристина Трубинаға қадыр қателеспеу керек. Осында бір маңызды сәтте. Доп әдемі қабылдады. Карина және Наталья Жданкинан соққысы кері қайтты. Антония Рубцова бұрынғы командасына қарсы міне ойын өткізуде. Және бір командасы үшін, жаңа команда үшін өте бір маңызды ұпай алып келді. Антонина Рубцова қазір өзі допты ойынға қосу нүктесінде. Және тамаша соққы жасауға болады қазір ЕРТіс Қазхром командасына. Карина енді жауап болу керек қазір. Бұл жылы Наталья Жданкина керемет ойнады. 28 жаста, бойы 189, шабуылдаушы Наталья 23-ші пайдалып келді командасына. Бірінші кезеңдегі міне өте әдемі мәнерде күшке салмай тамаша допты асырған екен. Антония Рубцованың кезекті мүмкіндігі. Соққы және өте тамаша орындалды. Радмила Бересневаның мына бір соққысы бір ойын алаңын тесіп жүре жаздады. Егер Екатерина Попованың бір қолын тосып доптың бағытын өзгертпесе. Татьяна Олейникова ойын үлестіруші. Және қазір оп-оңайы кезекті опа еншіледі. ЕРТіс Қазхром командасы есеп 23-23, құрмет көрмендер. Міне енді қалған екі доп қазір барынша қиын болмақ екі команда үшін де. Қазір көрейік үзіліс алған екен. Бұл жерде ЖетіСу командасының бас бапкері Рустам Масимов. Қысқадан нұсқа міне ойын жеткізді бапкер. Өте қиын қазір екі команда үшінде бір қателік осы бірінші кезеңнің нәтижесін өзгертіп сала бермек. Жалпы командасының жеңісі үшін. Оттан да көрейік қазір қателеспеу керек барынша. Олейникова және соққы. Радмила Береснева кезекті мәрте маңызды ұпай алып берді командасына. 24-23 сет пойнт. Көрей. Осындай бір қиын кезде жауап қайтаралама. Татьяна Олейникова топ қабылданды. Тағы да соққысыз қалды бұл жерде. Бірақ ЕРТіс Қазхром командасы тордың дәл сығында көтерілген допты тамаша пайдаланып кетті. Осы бір мүмкіндікті есесіне бірінші кезеңде есепте артта қалып келе жатып бір кішігірім камбэк жасап бірінші кезеңде жеңіске жетіп отыр.
Я уздерн, я хуанштан на шик жоғар енемін, 25-23, өте тартысқа толы ойын көрдік, бірінші кезеңнің өзінде ақпыз, алда әлі екі кезең бар кем дегенде, сондықтан да екінші кезеңде де біз осын, дәл осындай қызықты ойын көреміз деген сенімдеміз. Кристина Карапетяның соққысы бұл жерде тамаша аяқталған. Және ойын үлесірші Татьяна Олейникова да соққы жасай алатындығын көрсетті мұна бір тұста. Олейникова енді әріптесінің ашылуына мүмкіндік берді. Кристина Трубинаның үш соққы осылай тамаша аяқталған екен. Ал бұл жерде Катерина Татко. Карина Ишимцева бұл жолы Антонина Рубцоваға көзге түсуі мүмкіндік берді. Және Радмила Бересневаның торға ұрған сәті болмайтын жерден қателесіп отыр. Ал екінші мүмкіндігінде Радмила Береснева тамаша пайдаланды. Қазір жекпе-жек спорт кешенде міне белгі дыбысы соғылды. Қазір қос команданың волейболшыларымен екінші кезеңді бастау үшін ойын алаңына шықпақ. Содан кейін Айдос Ахметов міне қос команданың құрамын орындарын тексеріп алғаннан кейін Ирина Қабылбекова да міне ойынды бастайтын болады. Карина Шимцева допты ойынға қосты. Қателескен жоқ бұл жолы. Алла блок сәтті қойылғанымен 13 нөмірдегі Радмила Бересневаның соққысы өте жойқын болды. Соның нәтижесінде міне кезекте алғашқы екінші кезеңде ұпай еншіледі. Ертіс Қазхром командасы 1-0. Радмила Береснева. Алла Карина жеткен жоқ. Бірінші мүмкіндіктен допты дұрыс қабылдай алмады өкінішке орай. Талдықорған команданың қыздары. Енді Радмила Береснева үшінші мүмкіндігін қазір пайдаланбақ. Бұл жолы да қателескен жоқ. Карина және либера өте сәтті жұмыс істеді. Валерия Рылова. Карина оң жаққа бұрыштан Наталья Жданкина тамаша соққыға айналдыра білді. Бұл жолы Каринаның пасын. Осылайша жетісулықтар да міне алғашқы пайларын еншілеп отыр. Хорошее завершение атаки первым темпом. Виолина Николова сравнивает счет во втором сете 2-2. Наталья Жданкина на подаче. Не прошла атака у Карапетян. Дубль 2. Сейчас пробила блок. И ошибка в действиях волейболисток из Алматинской области зафиксирована. 3-2. Иртыш Казхром повел. Алла Богдашкина на подаче. И вновь первый темп у GTSU приносит очко команде. Хорошо. Карина Ишимцева выводит болгарского легионера Николову. Дважды подряд самоотверженно бросалась за мячом Карина Ишимцева в защите. Но если первый раз удачно, то во второй не получилось. 4-3 на подаче Кристина Карапетян. Заблокировали удар Катерины Татко. Карапетян и Олейникова в двойном блоке были.
Нет, Трубина, прошу прощения, с Олейниковой была. Кристина не обладает высоким ростом, но очень прыгучая. Замена в джитесу произошла под пятым номером Екатерина Жданова. Вышла на площадку, вот только я не расслышал вместо кого. А павлодарские волейболистки продолжают набирать очки. Уже 6-3. Одиночный блок Ждановой не сработал. Кристина Карапетян на подаче. Ну, тут коварный, конечно, рикошет от сетки был. Сбила с толку этого волейболиста к GTSU. 7-3 уже преимущество павлодарской команды растет. Ертіс-Қазхром командасы есепті одан сайын еселеп жатыр. 8-3. Екінші кезеңдегі қазір алғашқы техникалық үзіліс. Алда Ертіс-Қазхром командасы. Жетісу командасының тапсырмасы түсінікті. Қарсыластың қарқынын басу керек. Екатерина Попова да жылы соққысының нәтижелі аяқтай алмады. 9-3. 6 доп қазуатып алды қарсыластарды қазір. Я, Попованың секірсі өте тамаша болған, бірақ 2 ойыншыдан тұрған тосқауылдан айласын асыр алмады. Қазір 2-ші мүмкіндігін пайдаланып көруге болады, бірақ та 5-ші нөмірдегі қараңыздыр. Бұл жерде Екатерина Жданова болмайтын жерден допты қабылдай алмады қазір. 10-3, мәл, 7 доп қалыппай. Енді жағдай қиындай түсті. Жетісу командасы үшін кезекті үзіліс. Рустам Масимов прозвал. Как можно так страховать? На прямых ногах. Вы посмотрите, вы все стоите. Ну, заставьте себя двигаться. Рустам Масимов тогда жаңа бір қыздарын айтқан кеңесін тыңдаған болатынбыз. Енді тағы топты қабылдау кезінде әрбір сәтте ойынға дайын тұру керектігін айтуда. Кристина Карапетян қателіксіз доп ойынға қосылды. Және Екатерина Попова тағы да қателесіп отыр. Тағы бір да үзілі салу керек секілді ғой. Қазір Рустам Масимовқа себебі 11-3 шық. Бұндай қарқынмен Светлана Котова ханымның үзілі салмайтын түсінікті, себебі өте қарқынын тамаша командасының. Және тағы да теннисте бұндай жағдай үшін қарсыластарынан кешірім сұрайды әрине, ал волейболда олай емес. Ешқандай жақтың кінәсі жоқ, ондықтан да ойын әрі қарай жалғаса бермек. 12-3. Не болып жатыр? Жетісу командасы қайда? Бірінші кезеңде тамаша қарқынға ие болған Кристина Карапетян өзі бір қателесіп командасының қазір қарқынын сәл бәсеңдеткен секілді. Қазір алда уақытта көретін боламыз оны. 4-12. Енді топты ойға ұсатын Екатерина Попов. Диан Кемпа қазір топты қабылдауға дайын. Алла Кристина Карапетян болса жаңа бір олқылықтың орнын өзі міне толтырып кезекті ұпай алып келді. Командасы үшін 13-4. Артық жептен қайдан шыға келген білмейсің. Суырлып шығып сол қолымен топты салып қалған екен. Карина Ишемцева топ әлі де ойында. Диана Кемпа бұл жолай. Екатерина Булатова өте ыңғайсыз ұра салды допты. Өзі де сезгендей соққы жасайтын кезде сенімсіз орындалды. 5-13. Әлі де
едәуір басымдылыққа павлодарлық команда ие. Екатерина Жданова қателескен жоқ. Диана Кемпа, Татьяна Леникова бұл жолы 10 номердегі Радмила Береснева ыңғайлы допты көтеріп берді. Тұшымды бір соққы жасамаса да нәтижелі бір ұпайдың авторы атанып отыр. Карина Жемцеваның өзі түсінбейді қалды, не болып жатқан. Екатерина Попова. Осындай бір соққылар керек команданы ояту үшін қазір. Үздік шабуылшының бірі осы Екатерина Попова. Қазір Диана Кемпаның орнына Валерия Рылова шықты, міне назарларыңызда либера. Екі либера да команданың өте талантты, сонда да бапкер кез келген уақытта бұл волейболшыларды бір-бірімен алмастыра береді. Қазір мінбедегі төреші Радмила Бересневаны шақырып алды да бір жайтты ескертті ма, я болмаса түсіндірді ма, әйтеуір бірдеңе деді. Тоня Руб, Антонина Рубцова, Олейникова. Бересневаның соққысы қатты болған жоқ, және Наталья Жданкина өте тамаша. 8-14. Әлі де 6 доп басымдылығы бар павлодарлық командада. Ты пасуешь передней линии сверху. Играть все время снизу. Все. Давай, давай, девчонки! Ертіс Қазхром қыздарды я міне. Жарайсыңдар қыздар. Деп бір-бірін қолдауда. Бұл алтылық. Әрине бір-бірлерін өте тамаша түсініп. Жүйелі бір ойын өрдегін көрсетіп ақ жатыр. Антонина Рубцова. Және бұл жерде 15-ші Татьяна Лейникова ойын үлестіруші торға жақын түсті, өте тамаша қимыл жасай білді. 15-8 осындай бір құйтырқа әрекеттерге ойын үлестіруші жи-жи барып тұрса қателесті жиі қателестіріп жатады. Сама же Татьяна Олейникова на подаче. 15-8. Мощно-мощно пробила Екатерина Попова. Без шансов для соперниц в защите. 9-15. Карина Ишимцева подает. И ошиблась. Капитан ЖТСУ. Мяч в ауте. 16-9 ко второму техническому тайм-ауту во втором сете. Иртыш уверенно лидирует. Давай, давай! Но самое главное, Светлана Юрьевна Котова призвала не останавливаться. Да, вот когда такое комфортное преимущество, волей-неволей можно расслабиться. Радмила Береснева на подаче. Жданкина неудачно атаковала. И ее подруги по команде не сумели там вытащить этот мяч в подстраховке. 17-9. Радмила Береснева на подаче. Мяч в ауте после рук блокирующих Карапетян. И Булатова была. Нет, Богдашкина.
вновь Алла Богдашкина неудачно первым темпом завершала атаку. Но тут отдаем должное блоку GTSU, который успевает сейчас. 11-17. Классно. Кристина Карапетян. Вот здесь ее левая всю площадку расстреливает. А в этом краю левша, конечно, королева. Богдашкина подала. Екатерина Жданова пробивала и приносит 12 очко GTSU. Қарсыласты қуып жетуге тырысып жатқан жетісулықтардың әзірге қолына келмеу деп бұл іс 14-ші нөмірдегі Екатерина Булатоваға допты қабылдау кезінде қателесті. 13-те 18 енді 5 топқа қалып келе жатыр. Әлі де мүмкіндік бар. Жетісу командасында. Сондықтан да соңына дейін ойнайды қазір. Виолина Николова қазір допты қабылдауға тіптен дайын болған жоқ. 19-да 13. Екінші кезеңде де қазір осы Ертіс Қазхром жеңіске жетіп кететін секілді. Соңына дейін көреміз бірақ. Кристина Карапетян. Қателіксіз және соққы жасауға болады 5-ші нөмірдегі Екатерина Жданованың соққысы. Енді Екатерина Попова. Кристина Карапетян нүкте қоямын. Жоқ. Топ әлі ойында. Жданкина. Жданова кешірмөтіне. Жданованың кезекті мүмкіндігі бар және соққы. Кемпа. Шабуылсыз қалды. Ертіс Қазхром командасы артқы шептен. Бұл жылы Наталья Жданкина былай тұрыңдаршы өзім ұрайын дегендей. Қарғып келіп, құлаштап кеп бір әдемі соққы жасады. Тыпыр еткізбеді қарсыластарына. Екатерина Попова. Қателескен жоқ. Артық шептен Кристина үлгеріп кетті қазір енді қайтар алама. Кристина өзі алға шығып кетіп өз орнына қайтып үлгерген жоқ. 15-те 19 бүгін 4 ұпайға дейін. Жетіп алып отыр қазір. 4 ұпай айырмашылық бар әлі де. Карина Ишимцеваның мына бір әрекетін өте жоғары бағалауға болады. Екатерина Попова. Кезекті мәрте. Қалай? Қателесті. Ертіс Қазхром командасы допты қабылдау кезінде қателесті. Өрескел қателесті. 16-да 19. Қазір Ертіс Қазхром командасының бапкері кезекті өзіліс алып отыр. Тыңдай. Қалғасын қыздарды не дерек. Пошли. Давай, давай. Айдос Ахметов бәрі дұрыс. Ойынды бастауға болады дейді. Екатерина Попова да. Попова да рұқсат берді. Допты ойынға қосуға. Және соққы. Жойқын емес. Артық шептен тағы да. Наталья Жданкина. 17-де 19. Ертіс Қазхром командасы басымдылықты беріп қойған секілді қарсылас командаға. Қимылдау керек, қимылдау керек, ойнау керек. Сылбырлық танытуға болмайды. Бұл волейбол соңына дейін әрбір ұпай маңызды. Екатерина Попова үшінші мәрте осымен. Қабылдаудан қателік кеткен жоқ және соққы. Бұл жолы күшке салмай-ақ Екатерина Булатова өздерінің командасы үшін 20-шы ұпайды
еншілеп үлгерді. Және алаңдағы орнын көршімірдегі Любовь Абитенкаға босатты. Әрине топты осу үшін Любовь қазақ қателіксіз осынды бапкерін бір мүмкіндік берген сәтін пайдалану керек. Барлығы допты ойынға осудан басталады. Волейболдың әліппесі. Любовь тамаша допты қайтарды. Кемпа және соққы. Кристинаның соққысы нәтижелі аяқталмады. Әлде ойында Радмила Береснева өте тамаша ойнады бұл тұста. 21-17. Екінші кезеңде де жеңіске жетуге павлодарлық команда бір табан жақын. Жетісулық ұжымның жинақталуы керек. Себебі қарқынына қарқын қосқан Светлана Котованың командасын тоқтату мүмкін болмай қалады. Маңызды сәт екі команда үшін де қазір тесеу екінші кезеңнің аяқталу жақын. Любовь Абиденко қателескен жоқ. Шинцева Жданованың соққысын қайтарды. Кристина Карапетян. Бересневаның мүмкіндігі бар және аутқа түсті топ. Бұл жылы блок аут екен. Тосқауылдан кетіп барып блок аутқа түсті. 22-17. Ал енді қуып жетіп көр. Ертіс командасы. Ертіс Қазхром командасын әрине толық айтқанымыз дұрыс болар. Любовь Абиденко. Бұл жолы да қателескен жоқ. Шинцева. Береснева тағы да шешіп кетті бұл жағдайды. Блок қайда? 23-17. Қазір екі допты өз пайларына шешсе, онда 2-0 есебімен кездесуде жеңіске жетуге бір табан жақындай түседі. Любовь Абиденко 4-ші мәрте қателескен жоқ. Ишемцева және Жданованың соққысы. Бұл жолы қайтарды. Жданованың соққысын ұжымдасып жүріп, өйтіп-бүйтіп жүріп, қазір бұл допты да қайтарып үлгерді Ертіс Қазхром командасы. Да, во второй партии борьбы, надо признать, не получилось. Сетбола уже у РТШ. Подача Любовь Абиденко. И у Екатерины Поповой пропал вдруг удар в атаке. Но вот сейчас продавила все-таки 20-й номер GTSU блокирующих. 18-24. Екатерина Жданова на подаче. Карина Ишимцева своей коронной скидкой. 19 очко приносит GTSU. Сложности возникли на приеме у павлодарской команды, но все-таки победное очко они завоевали. 25-19 выиграл второй сет, и команда Светланы Котовой ведет в этом матче 2-0. Интересно будет посмотреть, сумеют ли волейболистки GTSU навязать борьбу в третьем сете. Сейчас смотрим лучшие моменты второй партии. С повторами-то у нас не очень. У РТШ Казхрома сейчас в активе 69 очков. У GTSU 58. Так что отрыв очень большой. Но еще раз подчеркну, что
в нынешнем чемпионате в 5 уже проведенных матчах победу неизменно праздновали волейболистки из Павлодара. Раны на трибунах и молодежь. Ждем начала третьей партии. Еще раз подчеркну, интересно будет посмотреть на настрой волейболисток GTSU. В первом сете упорная борьба была, во второй, откровенно говоря, не получилось той самой борьбы. На подаче Иртыш Касхром, Татьяна Олейникова. Үшінші кезеңде міне басталды. GTSU командасы енді қаншалықты қарсылық көрсетер екен екі кезеңнің жеңімпаздарына. Екінші қатарынан ұпай еншілеп отыр талдықорғандық команда. Өте тамаша. Енді қуып жету керек Ерц Касхром қыздарына. Себебі айта кетейік, бұл ойында 3-2 есебі тіркелсе, онда павлодарлық команда 2 ұпай еншілейді, егер 3-2 есебін жеңетін болса. Ал бұл команда барынша 5 кезеңге созбай, я болмаса 3-0, я болмаса 3-1 есебін жеңіске жету керек. Себебі әлі Алтай командасының 2 ойыны бар. Бүгін осы ойыннан кейін Алтай Алматымен ойнайды, және ертең Алтай Астанамен ойнайды. Сондықтан да егер Алтай командасы қос команданың бірінен ұтылып қалса, онда қосымша жеңістерді есептейтін болады. Ол үшін Ертіс командасы әрине жеңіске жету керек бүгін де ертеңде. Сондықтан да ертеңгі жарыс күні барлығын шешеді деген сөз. Әлі дөп басып айта алмаймыз әрі. Тағы да бір естеріне сала кетейік, бұл 25-ші волейболдан әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты ұлттық лига командалары. 6 команда өзара бәсекелесетін бұл тода. Биыл маусымның чемпионаты аяқталуы, биыл маусымның аяқталуына жақын 2016-2017 жылғы чемпионды біз ертең анықтайтын боламыз. Әрине ресми түрде. Былтыр Алтай командасы чемпион атанған, биыл да бұл өскемендік жергілікті команданың мүмкіндігі бар чемпион атануға. Себебі бұл жарыс осы Өскемен қаласында өтіп жатқан, тағы бір айта кеткен дұрыс шығар. Әйелдер арасында чемпионаттың алдында ерлер арасында финалдық 5-ші тур ойындары дәл осы кешенде өткен болатын. Ол жарыс барысында жергілікті міне Алтай командасы ерлер арасындағы волейбол клубы 2 дүркін Қазақстан чемпиондар атанған қатарынан. Сол бір дәстүрді әрі қарай қыздар командасы жалғастыра ала ма? Себебі былтыр да Алтай командасы чемпион болды, енді биыл да чемпион болса, онда қыздары да ұлдары да 2 дүркін Қазақстан чемпиондар атанып, Өскемен қаласының мерейі бір асқақтап қалатын еді. Кристина Карапетян допты ойынға қателіксіз қосты. Екатерина Попова екінші рет мүмкіндігі бар, бірақ та соққы жасатқан жоқ. Тосқауыл қойған волейболшылар қарсылас команданың, және есепте еселеді GTSU қыздар 6-3. 3 доп басымдылығы бар. Алла міне 15-ші нөмірдегі Татьяна Олейниковадан қапалы есепке нәтижеге 3 допқа алып қойды. Ойын үйлестіруші Татьяна Олейникова 34 жаста, өте біраз көрген, тәжірибесі мол волейболшы, бойы 187. Топ көтерілді, Карина Ишимцева тамаша ойнады, енді соққы жасау керек. Солақай
Қазір 14-ші нөмірдегі Екатерина Булатованың соққысы бұл жерде нәтижесіз, ал Кемпа үлгереді. Кемпа керіліп тұрып қазір допқа секірген болатын. Бірақ не дегенмен де үлгерген жоқ. 7-3. 4 топ. Қалып қойды. Екатерина Попова. Кезектіретін мүмкіндігі бар. Топты ойынға қосатын. Қателескен жоқ. Топ көтерілді, және соққыда жасады. Кристина Трубина болатын бұл жолы. 8-ші пайдалып келді команда. Жоққа бұл жерде Трубина қателескен екен. Қазір көреміз төрешінің кімге ұпайды жазғанын. Жоқ, Трубина қателесті. Ал артынша Екатерина Булатовада қателікке жол беріп қойды. Есеп 8-4. Үшінші кезеңдегі міне алғашқы техникалық үзіліске де келіп жеттік. Только может перекатить. Сразу сделайте полшага вперед. Еще, смотрите, на блоке, на блоке. Попозже, держите. Давайте, подачу, не теряем. Сами. Все, давай, девчонки. Все, может, давай. Біздің қолымыздан келет. Жақсы қыздар ойнайық деген қолдау білдіруде. Көрейік қалай болар екен. Екатерина Жданова қателіксіз допты ойынға қосты. Екатерина Жданова және соққыны қайтарды. Енді мүмкіндік бар Ертіс Қазхром командасында. Бұл жолы көзге түскен 14-ші Екатерина Булатова. Бесте 8. Әлде үш топ бар қарсыласты қуып жету үшін. Карина Попова. Екатерина қазір допты асығыстық танытып бас жіберген екен. Тіпті тордан асқан жоқ бұл жолы. Екатерина Попова өзі де бұл қателігін жақсы түсінеді. Енді екінші мәрте қайталамаймын дейді. Кристина Трубина қателікпен жауап қайтаруды неге маңызды? Қазір өте қиын сәтте командасын одан сайын жағдайын қиындата түскені бұл болмас. Вернулась у ЖТСУ на площадку центральная блокирующая Виолина Николова. Хороший первый темп продемонстрировала Алла Богдашкина. И отдаем должное шикарной передаче Татьяны Олейниковой. 7-9. Ничего еще не ясно в этой партии. Проходит атака ЖТСУ. Здесь с трудом они вытащили этот мяч. И да, уже ошибка зафиксирована судьями. До минимума сокращает отставание в счете подопечной Светланы Котовой. Жданкина мощно пробивала, но в защите хорошо играют павлодарки. И Радмила Береснева сравнивает счет. 9-9. Хорошая высокая передача и двойной блок ЖТСУ Николова и Шимцева не помог. Теперь уже Рустам Масимов взял тайм-аут. Чуть рано прыгаешь, поэтому она видит, ты ей рано прыгаешь, она видит, и потом через руки тебе нападает. Ей рано руки не надо показывать, она хорошо прыгает. Возвращается команда на площадку. Вновь упорная борьба завязалась. Казалось бы, ЖТСУ в этой партии добьется успеха. Но пока еще ничего не ясно. Неудачная атака Радмилы Бересневой и 10-8.
Волейболистки из Алматинской области ведут. Без атаки сейчас Иртыш Каскром остался. Вот Алла Богдашкина сейчас в роли пасующей выступила и весьма неплохо. Булатова завершила атаку. Это Береснева, она же на подаче. И уже ничейный счет на табло. Нет, Иртыш вышел вперед. 11-10. Не помог тайм-аут, взятый Рустамом Масимовым. Одиннадцать, одиннадцать. Наталья Жданкина на подаче. Здорово. Двойной блок. У Джутесу сыграл Николова и Жданова. И уже опять впереди волейболистки Джутесу. Вытащили этот мяч после атаки первым темпом Аллы Богдашкиной. Талдыкурганки, но... В итоге очко за павлодарской командой. Ничья. Рине бұл жерде жетсу командасының жағдай түсінікті. Кем дегенде бір партияны ұтқылары келеді. Ал Ертіс Каскром болса сенің түрде женіске жетіп, әлде бірінші орында мүмкіндігін сақтап қалылары келетін түсінікті. Есеп 13-12. Талдықорған команда тағы алға шығып отыр. Виолина Николова, болгариялық легионер. Және бұл жерде 15-ші нөмірдегі Татьяна Леникова торға жақын ұста амалсыздан бір қателікке бой алдырды. Міне өз назарларыңызда. Қазір ыңғайсыз келген екен төбесінен допты күтіп алған Антонина Рубцова болатын. 14-12, екі допқа дейін қазір алға шықты, және міне үшіншісі де тіркеліп отыр таблоға. 15-12. Қазір Светлана Котова бір-екі сөзбен командасын қайрап-қайрап жіберсе, дұрыс болады. Я біз Ертіс Каскром командасының бапкер Светлана Котованы көріп отырмыз. Жалпы салқынғанды ешқандай ашуға бой алдырмауда. Командасының қыздарының жеңіске жететініне сенімді. Жалпы есепті теңестіріп қана қоймай, бүгін осы үшінші кезеңде өз пайдаларына шешу қолдарынан келетіні жақсы түсінеді, жақсы біледі. Виолина Николованың кезекті екінші мүмкіндігі. Өте сәтті допты ойынға қоса білді. Енді соққы жасау керек. Және бұл жолы жалғыз өзі Екатерина Попова соққыға тосқауыл қойған күні көзінде. Өз пайдасына шеше алмады. Соққы жасаған Екатерина Булатова екен. Қос Екатеринаның доп үшін таласы бұл жолы Ертіс Каскром командасының ойыншысы Екатерина Булатованың пайдасына шешілді. 13-15. Карина және 5-ші бұл жерде Екатерина Жданова болатын. Тағы да Булатова. Шимцева. Доп қайтты, доп әлі ойында. Олейникван Кемпа бұл жерде баспен допты қайтырған екен. Карина артқы шептен, Наталья Жданкина. Бұл жолы допқа талас кезінде өзі суырылып келіп, соққы жасап. Кезекті командасының екінші техникалық үзіліске бірінші болып жетуіне өз үлесін қосып отыр.
Рустам Масимов бапкерді қазір Жетісу командасының бапкері осы басымдылықты сақтап қалғысы келеді. Қыздарына да дәл сол жайтты түсіндіріп жатқандай көрінеді. Қазір көрейік, енді дәл осы кезеңде, үшінші кезеңде Жетісу командасы жеңіске жете алады ма? Екатерина Попова қателіксіз допты тамаша қабылдады, енді соққы жасауға болады, бірақ қабылдау кезінде де қателік кеткен жоқ. Екінші мәрте мүмкіндігі Попова, Карина, Жданкина. Жоқ, бұл жерде Жданова. Жерімбетінен 5-ші нөмірдегі Жданова мен Жданкинаны шатастырып алып жатырмыз. Тегі ұқсас. Сондан айып етпеңіздер. 14-те 16. 2 доп әлі де Жетісу командасының басымдылығымен өтуде ойын. Бойф Абиденко, қазір Абиденко ойынға қосылған. Және допты тамаша ойынға қосты. Каринаның басын Жданова пайдалана ала ма? Доп әлі де ойында. Бересневаның соққысы бұл жолы Татьяна Пюрова доп қабылдау кезінде қателесіп отыр. Қазір қиыннан қиыстырып 13-ші нөмірдегі міне команда капитаны Радмила Бересневада тамаша соққы жасады. Енді Любов Абиденко қателеспеу керек. Карина және соққы бұл жолы аутқа кетті. Есеп теңесті, қадірменді көрермендер. 15-те жоқ, 16-да 16. Иә, 16-да 16. Қазір жаңағы бір техникалық үзілістен кейін Ертіс Қазхром командасы бір жаңа қарқын алғандай көрінеді. Любов Абиденко әзірге бұл волейболшының топты ойынға қосу сәті нәтижелі аяқталуда. Және Жданова тағы да қателесті. 17-де 16. Міне, волейболдың қызығы осы. Күтпеген жерден жеңіліп жатқан команда есепті алға шығып кетеді. Да, Иртыш-Каскром не только отыгрался, но и на подаче Любовь Абиденко вышел вперед. 17-16. Интересная концовка сета нас ожидает. Но в случае победы павлодарской команды, то и матча. Нет, сравнивает счет волейболистки Джетысу. Жданова была на подаче. Атака Бересневой не прошла. И скидка от Татьяны Олейниковой. 18-17. Вновь впереди Иртыш-Каскром. Здорово. Двойной блок Богдашкина и Береснева. 19-17. Судя по всему, это тайм-аут от Рустама Масиба. Взяла команда Жетісу. Да, растеряли преимущество волейболистки Жетісу. Теперь уже в роли догоняющих, что морально тяжело. Переходящий мяч. Алла Богдашкина была расторопней всех. Принимает поздравления от подруг по команде. 20-17, уже 3 очка преимущества павлодарской команды. Прошла атака Екатерины Поповой. 18-20. Заблокировали, но
от рук блокирующих мяч в аут опустился. Антонина Рубцова подает. И прошла атака Бересневой. А вот Богдашкина первым темпом здорово. 21-18. Сейчас заблокировали Бересневу. Карапетян обыграла двойной блок. 22-18. Да, честно признаться, я думал, что партию это GTSU точно. Ой, ну все, уже развалилась на приеме команда GTSU. Грубая ошибка Натальи Жданкиной. И 23-18. Татьяна Олейникова қателіксіз допты ойынға қосты. Және қабылдау кезінде де ешқандай қателік кеткен жоқ. Соққы жасауға болады Бересева. Өте тамаша. 24-18 матч пойнт. Қадірменді көрермендер кездесудің аяқталуы да мүмкін дәл қазір. Өте қиын жағдай жетісу командасы үшін. Өздерді дәл осында есеп тіркеледі деп ойлағанда жоқ. 3-0 есебімен жеңілеміз деп. Қазір соққы және блок өте тамаша жұмыстеді. Қадірменді көрермендері Кристина Карапетян мен оның командаласы өте әдемі доптың жолына тосқауыл қойып, командасын 3-0 есебімен бүгінгі кездесуде жеңіске, командасын бірге жеңіске жетіп отыр. Құрметті көрермендер, иә, Ертіс-Қазхром жетісу арасында кездесу аяқталды. 25-23, 25-19 және 25-18 есебі тіркеліп, үш кезеңнің қорытындысы бойынша павлодарлық Ертіс-Қазхром командасы, яғни Светлана Котованың командасы жеңіске жетіп отыр. Енді бұл команданың келесі кезектегі күтетіні ол әрине осы ойыннан кейін ойналатын Алтай командасының ойынның нәтижесі болмақ. Ол ойында егер Алтай командасы алматылық командасына жеңіліп қалса, бұл команда әлі де биылғы маусымда чемпион атануға үміті әлі де сақталады. Ал сәлден кейін дәл осы Қазспорт арасында тікелей эфирде сіздер Алтай және Алматы арасындағы кездесуді тамашалай аласыздар. Қазір міне үшінші кезеңде болған қызықты сәттерді назарларыңызға ұсынуы тиіс. Бұл әрине жетісу командасы да Ертіс-Қазхром командасы да өте тамаша өнер көрсетті. Бұл жолы Ертіс-Қазхром командасының жолы болды деп айтсақ дұрыс шығар. Себебі Рустам Масимовтың да командасы қандай талантты, қандай тәжірибелі ойыншылармен жасақталғанын жақсы білеміз. Міне назарларыңызға үшінші кезеңде өте қызықты сәттерді ұсынуда. Қос команданың ойыншылары да өте үздік ойындарымен көзге түсе білді. Әрине. Қазір міне жекпе-жек спорт кешеніне жиналған жанкүйерлердің қарасы көбейе түскенін аңғарып отырмыз. Бұл дегеніміз жергілікті команда қазір сәлден кейін кездесу өткізетін болады. Соны күтіп отырған жайлар бар. Ал мен қазір сөз кезегін жекпе-жек спорт кешеніндегі әріптесім Тимурға беремін. Тимур, сөз кезегі өзіңде. Нападающий волейбольного клуба Ертыш-Казхром Кристина Карапетян. Кристина, поздравляем с победой. Спасибо. Показала, что первая партия, она была самая тяжелая и во многом определяющая. Так это? Да, все действительно так. Первая партия была тяжелая. Нужно было сохранять концентрацию и играть свою, показывать свою игру и делать меньше количества ошибок. Меньше количества ошибок? Что вы имеете в виду? Ну, в смысле совершать меньше своих ошибок, постараться вообще от них избавиться. С первой партии что-то поменялось, то есть второй, третий сет, ну, визуально вам было попроще. Да, мы нащупали, так скажем, свою игру и, ну, завелись морально, я так думаю, больше. Это и стало залогом первой победы. Да, это стало залогом победы. Спасибо большое за интервью. Пожалуйста. Кристина Карапетян, нападающая волейбольного клуба «Ертыш-Казхром».